Саламаттар ма, оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 112-ші есебін шығарайық. Сандарды өсу ретімен орналастырыңдар дейді. Бірінші есепті бізге мысал ретінде шығарып көрсетіпті, сондықтан біз 2-ші есебімізден бастап орындаймыз. 2-ші есептегі 1-ші сан бізде 5 түбірдің астына 2-де 7. Енді біз осы 5-ті түбірдің астына алайық, 25 болады, көбейтеміз 2-де 7 мен. Келесі санымыз бізде түбірдің астында 17, келесі санымыз 2-де 1-ді түбірдің астына алатын болсақ 4-де 1 көбейтілген 62 болады. Енді біз қайтеміз 25-ді 7-мен көбейтіп, оны 2-ге бөлеміз. 25-ді 7-мен көбейтсем 175, 175-ді 2-ге бөлсем 87.5. 87.5. Және де 17 бар түбірдің астында, және де 1-ді 62-мен көбейтсем 62, оны 4-ге бөлсем 15.5. 15.5. Ал енді бізге өсу ретімен орналастырыңдар дегене, өсу ретімен орналастырақ, ең кішкенесі бізде қайсы? 15.5. Бұтына 15.5 дегеніміз біздің 2-де 1. 2-де 1 түбір асты 62. Келесі сан бізде түбірдің астында 17 болады. Келесі сан бізде 87. 10-15 дегеніміз неше болады? 5 бүтін. Түбірдің астында 2-де 7. Вот міне осылай орналастырамыз. Келесі 3-ші есеп. 3-ші есепті де дәл солай шығарамыз. 8-ді түбірдің астына аламыз, 64 болады. Көбейтілген 5-де 1. Келесі сан бізде түбірдің астында 41. Келесі сан бізде 5-де 2-ні түбірдің астына алатын болсақ 25-ден 4. Көбейтілген 250. 64-ті біз қайтеміз? 1-мен көбейтеміз 64. 64-ті 5-ге бөлеміз 12.8. Түбірдің астында 41 бар. Келесі сан 25 пен 250-ді 25-ге қысқартайық. 25-ді 25-ге қысқартсақ 1, 250-ді 25-ге қысқартсақ 10. 10-ды 4-пен көбейтетін болсақ 40. Ал енді өсу ретімен орналастыратын болсақ, ең кішісі 12.8. 12.8 дегеніміз біздің қайсысы 8.5. 8.5. Келесі сан бізде түбірдің астындағы 40. Түбірдің астындағы 40 дегеніміз 5.2. 5.2 түбірдің астында 250. Келесі сан бізде түбірдің астында 41. Вот міне осылай орналастырамыз. Есеп өте жеңіл. Егер есебіміз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.